Темір жолда 158 жыл бойы еңбек етіп келе жатқан әулет Бейімбет Майлин ауданында тұрады. Кезінде Алдамұрат Жұтабаев ақсақалдан басталған қызметті бүгінде балалары мен немерелері жалғастырып келеді. Ата жолын қуған әулет мүшелерімен тілшіміз арнайы барып тілдесті. Бала кезінен ата-анасының жол бойындағы тынымсыз тіршілігін көріп өскен Марат Жұтабаев бүгінде әулеттің үлкені. Оның теміржол саласындағы еңбек өтілі 44 жыл. Әке жолын жалғастырған ол қатардағы маманнан кәнігі басшыға дейін көтерілген. Тек бір жерде тұралап қалмай, еліміздің түкпір-түкпірінде табысты қызмет атқарды. Қазіргі таңда тобыл бөлімшесінде жөндеуден шыққан локомотивтерді қабылдаушы болып жұмыс істейді. Мен сол әкемнің бұрын сол теміржолды станса дейді, шел станасында құрама составтарда жұмыс жасап жүрген кезінде, бала кезімден, кішкентай кезімден, сол садикке барған кезімде, әрбір өтіп жүрген кезімде соны көріп, қызыға өсетінмін. Сол әкем арасында жұмысын алып барып, көрсетіп, сол бала кезімдегі арманым теміржолшы болу. Ұрпақтар сабақтастығы үйлесін тапқан әулеттің үшінші буыны теміржол саласында еңбек етіп келеді. Марат Алдабергенұлының балалары да осы мамандықтың тізгінін ұстаған. Үлкен ұлы Азамат теміржол саласында жұмыс істеуді өзіне бала кезден мақсат еткендігін айтады. Бала кезімізден бізге әкемізде, өзім әжемізді көрдіген, атамыз көрмегеннен кейін әжемізде, әпкелеріміз барлығы теміржол саласында жұмыс істегеннен кейін ол кісілердің теміржолдың жақсы тәрбиелерін берді. Өйткені өзінің жеке тәрбиесімен теміржолды бірге байланыстыра берді бізге. Сондықтан темірдей тәртіпті сақтай отырып, мынау теміржолдың тәтті нәндерін, нандарынан дәм тұстатқаннан кейін бізге өзімнің ой пікірім енді жеке бұл теміржол саласынан жұмыс істеу өзіме қызығушылық туды. Мен әкемнің және ағамның осы салада жұмыс жасап келе жатқанын көзімен көріп, сол кісілердің ізінен еріп, сол салаға жұмысқа орналасуға шешім қабылдап, оқуын оқып, қазіргі таңда сол теміржол саласында жолсерік болып жұмыс жасап жатырмын. Қазіргі таңда 15 жыл болды жұмыс жасап жатқаныма осы теміржол саласында. Темірдей тәртіпке мойын сұнып, қызығы мен шыжығы қатар жүретін, төзімділік пен қажыр қайратты талап ететін кәсіпті қызы Ақсамал да тағдырымен тікелей байланыстырған. Мен теміржол саласында бірінші дәрежелі инженер болып жұмыс істеймін. Тобыл сигнализация және байланыс дистанциясында. Бұл теміржолға келуінің ең бір себепкер болған осы біздің әкеміз. Сол кісінің бағыт-бағдарымен осы радиотехника және телекоммуникация факультетін оқып бітіріп, және осы салада жұмыс жасап жатырмын қазір. Айтпақшы, Марат Алдабергенұлының жұбайы да кезінде өзі сүйіп таңдаған мұғалімдік мамандығынан бас тартып, теміржол саласына келген. Қызығушылығым күрт ауысты дейді ол. Әулеттің кішкентай мүшелері де болашақтың іргетасын балашақтан қалап, теміржолда еңбек еткісі бар. Менің атам да әкем де барлығы теміржолшы. Мен де сол саланы қуып, мен де теміржолшы болғым келеді. Өйткені маған сол сала қызық болады. Мен өскенде мен қазір 9 жастамын. Мен де өскенде теміржол саласына түсіп, теміржолды жақсы білім алып жүргім келеді. Бүгінде әулет мүшелерінің әрқайсысы өз саласында сыйлы, қызметінде табысты. Марат Алдамұратұлының ерен еңбегі еленіп, Қазақстан Республикасының құрметті азаматы атағын алған. Жанар Ержанова, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы.